Атамара мәдениет орталығында Наурыз мейрамына арналып этно-фэшн фестивалі ұйымдастырылды. Оған екібастұздық жастар қатысып, қазақ ұлттық киімдерін көрсетті. Жастардың мына ұлттық киімге деген қызығушылығын ояту, заманауи үлгіде болсын, кисе, тек қана Наурызда емес, күнделікті өмірде ұлттық киімді киюге қызығушылықтары оянса деп осы шараны ұйымдастырудамыз. Бүгінгі күні бұл фестивальге 14 қатысушы тапсырыс берді. Әр түрлі оқу орындарынан, жұмыс орындар, балабақшадан тәрбиешілер жастар қатысып жатыр, атсалысып жатыр. Қатысып жатқан қатысушыларға, мекемелерге алғыс айтамыз. Этно-фэшн жастар арасында қазақ ұлттық киімдер фестиваліне 14 адам қатысуға тілек білдірген екен. Естай атындағы музыка мектебінің атынан қатысқан Әсет Азамат және Жансая Жансағын қазақ халқының сахналық үлгідегі ұлттық киімдерін көрермен мен қазылар алқасының назарына ұсынды. Осындегі өлекке келетін болсақ, жидеге бұл қазақтың ұлттық жастар талабына сай етіп, бейсерпен бейсерленіп, және де түрлі ою өрнекпенен нақышталып, бұл жерде көріп тұрсаңыздар, мына мүйіз өрнектен өрнектеліп, бұл жерде қолдар көз тәрізді үш бұрышты өрнекпенен әсемделіп тігілген, және де қонышы ұзын тізеге дейін болып келеді. Және де белдігіне келетін болсақ, белдігі мына керемет тастарменен әрнектеліп, осы белдікте күміс белгілерімен орналастырылған керемет белдік, және де соған сай шалбар. Одан кейін мына қазақтың үлкен кезіндегі ата бабаларымыз керемет мінеке киіп өткен мына саптама етігі, саптама етігінің қонышы ұзын болады, және де дізені жауып тұратында екі түрі болған. Менің үстімдегі қамзол ортасында көріп тұрғандарыңыздай кеуде тұсында әдемі салтанатты иірімдер тұр. Ол бел тұсына қарай келіп жіңішкеленіп, ары қарай ол әдемі иірімдермен астына кетеді. Бұндай ою өрнектер қамзолдың жеңінде, артқы тұсында және астыңғы артында да бар. Қамзол қысқа жеңді, жеңнің ұшында көріп тұрғандарыңыз болса, күзен сымды жүнден жасалған үш шашақ бар. Бас киім айнала ою көрнектермен безендірілген, көркемделінген бас сөмкелемізде біздің қазақ халқы құрметті деп санаған үкі тұр. Төртінші сәбилер бақшасының 5-ші және 10-ші орта мектептердің өкілдері Айжан Жакенова, Айдана Үсенова және Гүлжазира Алпысбай ұзатылатын қыздың киімін ортаға шығып көрсетті. Әдемі әшекейлермен тастармен бейнеленген күмістермен. Оны жаңағы қыздың сол күні жаңағы әсерді, әдемі сұлу болу үшін осындай тастармен безендірген. Тағы да бір мағлұмат бойынша жаңағы қызға көз теңес ретінде осындай әдемі әшекейлерді таққан. Келесі мына менің астымдағы өрнектеріне назар аударсаңыздар. Бұл өрнек өсімдік тектес өрнек деп аталынады. Оны жаңағы ырымдап өсіп өнсін, өркенді болсын, барған жерін жаңағы жарқыратып, жаңағы жақсылық әкелсін деген ниетпен осындай өрнектерді тіккен. Үстіндегі қыз ұзатуға арналған қазақтың ұлттық киімі. Қыз ұзатуға арналған киім қымбат бағалы матадан тігілген. Басындағы сөмкеле жаңа ұзатылып жатқан қыздың әдемі кәделі бас киімі. Сәкелен екі жақ самайында ошақтап тігілген бет ошақ, жаңа түскен келінің беті жасырып тұрған болған. Сәкеленің матасына, ондағы тастарына, оюларына қарап, ұлттық киімнің бағалығын және ұзатылып жатқан жас киімнің дәрежесін білуге болады. Қамзол қымбат бархат матасынан тігілген. Қамзолдағы ою өрнектер, сөмкедегі ою өрнектер, өсімдік тектес ою өрнектер. Бұл қыздың өсіп өніп, өркенді болсын деген тілектер жасалған. Бұл қамзол пропуск десеңіз, бұл біздің ата-бабаларымызбен байланысты. Ертеден бастап қазақ халқы пропускке аса көп мән берген. Ғалымдардың пайымдауынша, пропуск бұл шексіздік деген мағынаны білдіреді. 35-ші мектеп ұстазы Бәхет Әмірханова өз тігіп сымбат деген қазақтың ұлттық киімін көрсетіп, көрермен ықыласына ие болды. Үстіне киген көйлегінің атауы сымбат көйлегі. Осындай көйлек киіп сымбатты, әсерлі, әсем, аяулы қазақ қызының
бейнесі алдарыңызда. Бейнесіне қатысып, арнайы өз қолымен тіккен көйлегім. Матасы мен атлас материалынан жасалып, қазіргі заманға сай қошқар мүйіз ойы өрнегімен безендірілген. Медицина колледждің оқушылары Айман мен Шолпан Амангелдиевалар Наурыз мейрамы деп арнайы желбер көліктерін пішіп тіктірген екен. Біздің үстіміздегі көйлек көп қатарлы бір бөлмелі көйлек деп аталады. Бұны бізге анамыз арнайы мерекелік кештерге кию үшін тіккен. Бұл көйлекті 13-18 жас аралығындағы қыздарға киюге болады. Балалар көркем сурет мектебінің атынан шыққан Зарина Сыдықова мен Алина Жармулдиновалардың фестивальге шығарған киімдері ерекше болды. Ұлтымның ұлылығы ұрпаққа жалғасады және ата салтым қазынам деген тақырыппен тігілген бұл үлгілер талай көрме фестивальдерде бағындырады деп ойлаймыз. Бұл негізінде осы костюмды арнайы мерекелерде және шоуға қолдануға болады. Мен костюмімде көбінесе қызыл түсі қолданылған. Қызыл түс бізде күн мен оттың символы және де қуаныштан мерекенің символы. Сондықтан көбінесе мұнда қызыл түс қолданылған. Және де артындағы суретімде келіннің киімі қызыл түсті және қазақи оюлармен қолданылған. Қолында домбырасы бар, бұл енді қазақтың ұлттық дәстүрі. Сондықтан да осындай мағынада істелінген. Жер бетіндегі тірі ағзалардың, тірі жан-жануарлар адамдардың ғаламда пайда болуын жайлы. Мас киімінен бастайтын болсам, бұл сөмкелі тәрізді айшық тәңірдің энергиясын бейнелейді. Одан кейін қолымдағы мына жердегі картоннан жасалған фольгамен оратылған жануардың таңбасы бейнеленген. Ордадағы шеңбер бұл тастар мен бисерлерден жасалған ғаламшар ретінде бұл біздің планетамыздың жұлдыздары ретінде бейнеленген. Алтыншы көп тілді дамыту балалар бақшасының тәрбиешісі Айолым Абусейіт жас келіншектің ұлттық көйлегін киіп, оның әсемдігімен бөлісті. Осы күнге дейін әкеліп, осындай бір дизайнға айналғандай. Ал бір мына ал енді мына бір фианит тастар асан қайғының таза мінсіз асылдас көл толқытса шығады деген ия әдемі бір қажекеңе бар байлығын сыйлап тұрғандай. Ал Қосым Пішенбаев атындағы Тау-кен техникалық колледжінің оқушылары Айсана Абданбекова мен Дариға Айтбаева бойжеткен қыздың киімін киіп келді. Түрлі қоғамдық шараларға белсенді қатысып жүрген Әлібек Рахымжанов ер азаматтардың ұлттық киімін көрсетіп, оның ерекшеліктерімен бөлісті. Ойын өрнектеріне қарай ететін болсақ та, мысалы, бұл өзіміздің қазақи нақышталған қошқар мүйізді, бұрынғы неге қошқар мүйізді деп сұрасаңыздар, кезінде ата-бабаларымыз, аталарымыз осындай мал сұлықпен айналысып, мал сұлықтың арқасында өзінің қазақилығын көрсетіп, осылай байшылығын көрсетіп, нақышталған болатын. Қазылар алқасына бұлардың ішінен үздігін анықтау оңайға түспеген анық. Десе де жарыстың асты жарыс. Сондықтан үшінші орынға Айдана Үсенова лайық деп танылса, екінші орын Әсет Азаматқа бұйырды. Ал сымбат киімімен сымбатты болып шыққан Бақыт Әмірханова бірінші орынға ие болды. Қалған қатысушылар да алғыс хаттармен марапатталды.